Ассалаумағалейкум, қадірлі көпшілік. Біз бүгін тәрбие, тіл, дін, діл, салт дәстүр, әдебиет, мәдениет, музыка және маңдайша жазулары тағы басқаларды қамтитын сәрсенбінің сәтінде атты бағдарламамызды бастағалы отырмыз. Бағдарламаны біз әдейі музыкамен бастайық деп бүкіл біздің республикаға белгілі қаламыздың өте құрметті азаматтарының бірі, сирек кездесетін талант иесі Қажыбек Бекболсын інімізді шақырып отырмыз. Бұл кісі өзінің шәкірттерімен бірге осы музыка жөнінде, тәрбие жөнінде біраз сіздерді қанағаттандыратын дәрежеде әңгіме айтады деп сенеміз. Қажеке, сіз біраз жыл болды осы Түркістанға қызмет жасап жатсыз. Сіз өзіңізге келген жоқ, сізді әдейі сонау Астана, Алматы қаласынан біздің мына Қазақ Түрік университеті арнайы шақырып алды. Сіз шақырумен келген қонақ ретінде бір жағы осы жерге көп қызмет жасап жатсыз. Түркістанға біраз еңбегіңіз сіңіп жатыр. Сондықтан ары қарай осы тәрбие, тәлім, музыка саласы жөнінде сіздің пікіріңізді білгіміз келеді. Дүниежүзін таңғалтып, Қытайды дүр сілкіндіріп, шын өнеріменен дүниежүзін таңғалдырып жатыр. Өйткені ол шын өнер иесі. Сол Димаш мына ел ұсап, жұлдыз ұсап, бір өтірік өлең айтып сахнаға шығып кетсе, оның қолынан келмей ме? Келгенде қалай? Бірақ сол Димашқа мыңда бір рахмет. Айналайын, естіп қап едім, атасы мен апасы өсірген бала деп. Сол үлгіні сақтаған үшін мен үлкен адам ретінде, үлкен өнер иесі ретінде сол балама батамды беремін. Айналайын, алған жолынан тайма. Шын өнер сені шыңға жеткізеді, шыңға шығарады. Сен қазір қазақтың бөттім жұлдыздарының, өтірік жұлдыздарының аузын жапқан шын өнер иесі болыпсың. Аллам саған ұзақ ғұмыр берсін, өнерің шыңдала берсін деген келеді. Егер осы Димаштай қазақ өнеріне жанасқан шын жастар болса, онда қазақ өнері құрмаған болар еді. Қазір қазақ өнері жайлап төмен батпаққа батып барады. Ал қазақтың өнері дүниежүзімен салыстырсаңыз бірінші орында тұр. Оның бұлай айтқанда әндік кеңшілігі, әндегі әуездігі, оның ішіндегі темасы, тема деген тақырыбы, то ли трагедия, то ли махаббат, я болмаса бір өмір тарихынан алынған өнер, әндер біздің өнерімізді толып атыр. Бар ол сол қазақ, қазақ болып тұрғанда ол қала беретін әндер. Ол тозбайды. Неге? Ол үйткені адам менен, адамның тағдыры менен, адамның өмірі мен бірге жасатын тақырып. Мен қазір сіздерге 25 деген әнді айтып берем. Кеше мен де 25-те болғам. Мен де бүгінгідей үлкейіп, үлкен жасқа келем деп ойлаған жоқпын. 18-ін жасын сағынбайтын қыз болмайды, 25-ін сағынбайтын жігіт болмайды деген. Менің қатарласым осы сөзді естісе бәрі ойланар сөзімнің шын екеніне. Осы сөзімді естіген жігіттер ойланар. Иә, қазір шалқып жүрмін, ертең мыналар ұқсап болады екен ғой. Яғни аяғымды түзу басып, Алланың берген жастығын дұрыс жолға салып, отаныма, еліме, жеріме ең бірінші өзіме дұрыс жолмен еңбек етіп нанын табайын деген ойда болу керек. Қажеке, сіздің қазір орында қалып отырған 25 жыл, 25 деген ән ғой. Иә. 25 әніңіз біздің мына тәуелсіздігіміздің 25 жылдығына сәйкес келіп тұр екен. Тамаша көрініс бұның бәрі. Ол сәйкес келсе Құдайдың бұйрығы шығар. Бірақ бұл ән менің енді жаңа айтып өттім, адамның өміріне арналған. 25 жылдығы. 25. Қарап тұрсаңыз тәрбиесі оның бәрі екі жақты. Ойлаған әмен
тамаша ғой. Деген осы әндер өмір бойы өшпейді, өмір бойы қалмайды. Ол адам менен, адамның тағдырыменен бірге жасады. Дұрыс айтасыз. Сондықтан да тыңдаушыға да қазір айтар әңгімем дейін ба, сабағым дейін ба. Абай айтқан ән түзелді тыңдаушы, сен де түзел деген. Абайдан артықсың, мен айттым деп айта алмаймын, айта алмаймын да. Сол Абайдың бір ауыз сөзіне қарасаңыз, әннің қасиетін, әншінің ерекшелігін айтып тұр. Яғни, сіз де сол әннің құдіретіне жететіндей, тағдырын түсінетіндей, көкірегіңізді ояу болсын дейді. Яғни, ояу болу үшін жаңағы әннің тарихтарын, әңгімесін, бізге ауыз әдебиетімен жеткен әңгімелерді теріп, оқып біліңіз. Өйткені әр әннің ар жағында бір тарих бар. Мысалы, менің естуім бойынша мына Батыс Қазақстанда шыққан Мұхит Мералыұлы деген ақын-композитор
әнеугіні ғана туғанына 175 жылдық толды. Мені сол Оралға шақырып, үлкен конкурс болды. Сол конкурстың төрағасы болып барып қайттым. Сонда Зәуреш деген ән бар. Яғни 30 ұлы өліп, ол уақытта адам өлі деген оп-оңай. Бір жағы шығыстан келген жоңғар соғысы, екінші ұру-ұру болып, желге таласып, жесірге таласып, соғысып, бірін-бір қырды. Сонда алдымен соғысқа баратын, төбелеске баратын ұл еркек болғандықтан оның өліміне таңғалудың керегі жоқ. Сол себептермен болған болар, Орал ханның дейді, Зәурештің әкесі, 30 ұлы өліп, жаңғыз Зәуреш қызы тұрмысқа шыққанда, ол уақытта салт бойынша тұрмысқа шыққан қыздың артынан бір жылдан кейін барады. Қазір ғой, бір жұмадан кейін үйінде қашып кеп атқандары. Мен естіген қыздар кешірсін, намысы болса сол дұрыс тәрбиеге түссін. Ол уақыттың салты бойынша тұрмысқа кеткен қыздың артынан бір жылдан кейін барады, яғни өзгеріс болады. Ол қыз бала туу мүмкін, ана семьяға сіңіп, жақсы келін болуы мүмкін, сол қалпына жағып, жақсы ата алуы мүмкін, сол есту үшін жаңағы жамағайындары, өз ағайындары ілесіп, 30 шақты ел атқа мініп бармай ма? Сонда жаңағы құдасының ауылына жақындайды, ол уақытта ауыл бір жерде отырмайды, малмен бірге көшіп жүреді, бір жерде бір ай отырады, шөбі таусылғанда келесі жайылымға көшеді. Сөйтіп келе жатқанда алдымен жөн сұрайтыны ол мал бағып жүрген сырттағы малшылар. Қойшысы бар, жылқысы бар, сиырсы бар. Әй, бәленбай, байдың ауылы қайда дейді ғой. Келдіңіз, мына мал соныкі, оның ауылы анау қырдың астында, бірақ ауылда ешкім жоқ. Анау қырдың үстінде былтыр кеп түскен келіні Зәуреш қайтыс болды дейді. Қайтыс болды дейді ма? Иә. Сонда жаңағы ағайын туғаны әкесі бірден бейіттің басына барып, Зәурешті жоқтайды. О, Зәуреш, сенің үшін елден келдім, баяғы өзің көрген жерден келдім. Сен неге мен келгенде тебіренбейсің, иіске бір сүйейін деген едім деп қызына зарын айтып. Ол бір шумақ емес, ол қыздың әкесі бұл өмірден өткенше, зарлап өткенше, оның аузынан 100 шумақ ән қалған. Сол тарих бүтті елге жарияланған, елдің аузында қалған. Неге десеңіз, өлім адаммен бірге жүреді. Өмір адаммен бірге жасасады. Кімнің басында болса да ертеме кешпе келетін дүние. Сондықтан сол Зәурештің тарихы бүттім Батыс Қазақстан елінің аузында қалған, ауыз әдебі болып қалғанда, сол тағдырдан кейін мұхит 100 жылдан кейін туған екен. Сол тағдыр халқының арасында 100 жыл сақталып, аузы айтылып жүрді. Иә, мұхиттің құлағына тигенде мұхит осы тақырыпқа, осы тағдырға Зәуреш деген әнді шығарған екен. Енді қарап отырсаңыз, зар мына домбыраның мына басы мен мына аяғы дейді, осыған жететін диапазон дейді, осыған жететін дауыс пен жаңағы адамның қайғырғандағы айғайы түгел осының ішіне сыйған ғой. Сонымен Зәуреш әні осылай туған. Неге айтып отырмын? Өйткені қазақтың өнері қазақпен бірге жасасады. Ол неге өлмейді? Өйткені оның ішінде тарих бар, шындық бар, қуаныш бар, махаббат бар. Сонымен қарап отырсаңыз, біздің барлық композитор, ән шығарушылардың бәрі әнді қызға арнаған. Яғни біздің ұлтымызда таза махаббат болған. Яғни біздің қыздарымыздың қадыры, қасиеті болған. Неге десеңіз, бір өлеңде айтады, ақ білегін сыбанып қой сауғанда дейді. Ана қызға жақындаймайды. Анау жақтан қарап тұр. Қазір өрістен қойды айдап келді ма, жылқыны айдап келді ма, ол жылқысы жас жігіт болар. Ана қыз шығып, жаңағы білегін сыбанып, ол кең өте, кең жеңді көйлек киеді. Соны сыбанып жіберіп, қой сауғанда білегі көрінді ғой. Сол білегін көргеннің өзінен қыз жігіт мәз болып, риза болып, шабыт тербеп, махаббаттың шабыт тербеп,
ақ білегін сыбанып қой соғады деген өлең шығарып тұр. Сондағы міне тәрбиесін қарап отырыңыз. Мен тәрбие дейсіз. Міне тәрбиенің тақырыбы осы. Дұрыс айтасыз. Егер сол тәрбиені сақтаған болсақ, жасыратын түгі жоқ, ауруын жасырған өледі дейді. Облыс толған детдом балаға толмаған болар еді. Оны неге жасырамыз? Кеше сіз бен біз бірге ғұмыр жасастық. Сол Советтер Союзында бір жерде Қазақстан бір жерінде бір детдом бар екен дейді. Ол жаңа әкесі өлген, шешесі өлген, тұл жетім бақпағандар. Қазір әр облыста сол жетімдер үй толып отыр. Егер әкім соны себебі неде? Себебі жаңағы біздің өнер тәрбиесін жоғалтқанымыз, өмір тәрбиесін жоғалтқанымыз. Өйткені өнер халыққа үгітші. Қай өнерді айтсаңыз да, қай әнді айтсаңыз да, қай күйді айтсаңыз да, халықты бұзып атқан жерін көрмейсіз. Әдептілікке, жомарттыққа, адамгершілікке тәрбиелеген ән. Сондықтан да мына біздің жанымыздың ашитын сол мына дәстүрлі әннің қазіргі ақсақалы мен Қазақстан бойынша. Алла солай маған жазған шығар. Сондықтан да мен бұны зарлап шынын айтамын. Неге десеңіз, бұны мен кеше ұстазым Ғарифа Құрманғалиевтен, Жүсіпбек Елебековтен, Дәнеш Рақышевтен алдын көрдім. Мен солардың бәрінен алдынан сабақ алған адаммын. Мен солардың бәріне арнайы шәкірт болған адаммын. Солардың аузынан шығып, маған тапсырма ретінде, өсиет ретінде айтып кеткен сөзді мен айтпасқа, жарияламасқа Құдай алдында да, аруақ алдында да қақым жоқ. Мен теріс жолға бұрап отырған жоқпын. Мен жаңағы айтқан қазақтың дәстүрлі әні, дәстүрлі өнерінің ішінде дінің де, ұлтшылдығың да, батырлығың да, сараңдығың да, жомарттығың да, адамгершілікке тәрбиелейтін бәрі жол жатқаннан кейін мен соны бұттым халыққа. Болашақ ұрпаққа осы теледидар арқылы жеткізуге міндеттімін. Қалай болғанда да үш адамның құлағына кіріп санасына түйсе, менің айтқан еңбегім, айтқан сөзім, кешегі маған тапсырып кеткен әрбақты адамдардың айтқанының ісі орындалады деген ойда болам. Аманаттары оғысылың, аманаттары ер. Келешікке жетіп атқан жақсы. Арнайы осы қабырға шақырғанымыздан кейін, қолымыздан келгенше, титтай ғана тәрбиелік жұмысымызды атқара алсақ деген өзіміздің ойымыз бар. Соның жалғасын табады деген ойдамын. Рахмет, жақсы. Бірақ қазақта мақал бар, бір қары майды бір құмалақ шірітеді дейді. Мүмкін әлі де жаманымыздан жақсымыз көп болар. Яғни соған сенсек, әлі дәстүріміз сақталып, ұлттығымыз, ұлт жандығымыз, тіліміз, дініміз бәрі сақталады деген ойдамыз. Бірақ шариғатта да жазылған, біле тұрып айтпасаң, сен күнәсің, күнәлісің. Айтқаныңды тыңламаса, ол күнәлі деген. Сондықтан шариғаттың жолымен де біз осы жерге келіп, сіздерге бір ауыз әңгімемізді, бір екі ауыз әнімізді айтайық деген ой дедік. Өте жақсы, рахмет. Иә, тыңдаушылар, алдына ескертем, сөге жамандамаңыздар. Жаман деген алпыстаңыз, жақсы деген көкіріңе түйіңіз. Менің айтайын дегенім осы әлгінге, бастамамыз осы. Енді мен шәкірдім дедім. Зәуреш айтып берсең, сосын барбай алсайық. Зәуреш ол өте биік, өте үлкен. Жаңа сөзін айттым оған енді дауысымыз жетпейді. Әні болса жақсы болар еді кішкене. Жоқ, шамамыз жетпейді оған шын айту керек. Сіз де қозғай береді екенсіз. Менің 25-ім қайда екен. Сондықтан ендігі сөзді мына шәкіртіне берейін, алмасып айтармыз. Жаңа бірінші оқытқан балаларымның біреуі қазір Құдайға шүкір осы Түркістан өңірінде танымал. Жақсы. Қазіргі кезде мені Қазақ концерт деген Алматыда бір жерде 38 жыл қызмет еттім әртіс болып. Қазір ол Қазақ концерт жоқ. Тамырмен шауып тастады. Филармония деген жоқтың қасы, аты бар, заты жоқ.
баяғыдай біз жылына 8 ай гастрольге шығушы едік. 4 квартал дейді. Сол филармонияға шығады осы кезде. Иә, сонымен гастрольге шығасың жылына 8 ай. Яғни мен жылдың 8 айын сахнаның үстінде өткізетінмін. 4 ағайын үйде болатынмын. Ондай жоқ. Ал өнердің шыңдалатын жері сахна. Өнерпаздың шыңдалатын жері халықтың алды. Халықтың алдына шығып, сен күнде экзамен, күнде сынақтан өтіп тұрмасаң, өнер дамымайды. Өнердің өзі ең ауыр жері де сода. Ең жақсы жері де сода. Халықтың алдына шыққан әнші ол бақытты әнші. Басқаны білмеймін. Басқалардың бақыты қандай оймен екенін. Мен әнші ретінде, өнерпаз ретінде, менің бақытым сахна. Менің бақытым маған мөлдіреп қарап отырған, жақсы әніме сүйсінген, қол соққан, әй бәрекелді деген халқымның маған көрсеткен сыйы мен құрметі. Қалғанның бәрі пендеге тән өмір. Бай боп көргім жоқ, кедей боп өлгім жоқ. Бірақ өнері бар адам ғарекең айтатын, менің ғарип болла құрман ғарип ұстазым. Ел мақтаған жігітті қыз жақтаған дейді. Егер мен мақтауға, халықтың мақтауына ілінген болсам, бір адам боп, онда мен тарихтан адаммын. Ал тарихта қалу деген әр адамның мақсаты. Біреу өнерімен, біреу білімменен, біреу батырлығыменен ғана тарихқа ілінеді. Сондықтан өз басыма келсем, маған Алланың берген өнеріне рахмет. Мені осы уақытқа дейін құрметтеп бағалаған қазақ халқыма рахмет. Бұдан былай да халқыма шамам келгенше қызмет етсем, менің арманым халықтың құлы болу. Ғарекең айтады, Жүзекең айтады, Жүсіпбек Елебек. Сен халықтың құлысың, бір екі ән айттым деп, халықтың алдында тайраңдама деген. Бірақ амал қанша, ондай ұстаздарды естімеген жаңағы жұлдыздар тайраңдамақ тұру таптап кетуге дайын тұр. Ол оның ұстаз көрмегендігі. Ол оның тәрбиесінің саяздығы. Жазбаған үш әніменен тайраң-тайраң кетеді. Ол жұлдыз деген мынау, теңеп айтсам, жазда гүлдеп шыққан жапырақ, жаздай тұрады, қыста қармен түсіп жерде шірейді. Сол жұлдыздар. Мен әдейі теңеп айтып тұрмын. Болашақ жастар осыны түсінсін, шын өнердің екенін түсінсін деп жігін ашып айтып тұрмын. Жақтырмаған жақтырмасын, мен халқымның өнері үшін шындықты айтып тұрмын. Бір жағы қариялық, ақылдылыққа да байланысты нәрсесін айтып отырсыз. Рахмет, дұрыс иә. Ақыл көрген, жер көрген, көп көрген, көп түсінгеннен осының бәрі мен айтатын әңгімемді кешегі ұстаздарымнан естісем, оны өз өмірімде өткізген, практика жолында былай айтқанда, өз көмейімнен өткізген, өз санамнан екшеген сөздердің жиынтығымен ғана айтып отырмын. Сондықтан біреу болмаса біреуге себеп тиер, біреу болмаса біреуге жол көрсетер деген ойдамын. Ақылына қонар кейбіреулер, не көпшілік қой. Ал енді мына бірінші шәкірдім деп айттым, бүттім Түркістан таниды, жаңа айтқаным сол, сахнаға ән салып танымайды. Вообщем беташар айтуменен, тойда тамада болуменен таныватсыңдар, бәрін таныватсыңдар ғой. Егер сол тойға барып, тамада болып, беташар айтып, ойыңыздан шықса, ол да өнердің алға басты. Ол да жақсы нәрсе. Ол да халықтың таңылауынан өтті деген сөз. Оның бәрі халықтың сыннан өту үшін жасалатын нәрсе. Оның бәрі оп-оңай емес. Қазір тос көрерменге де айтып кетейін. Кейін кезде тойға шақырғанда ұялғаннан барам, ары кетсе бір сағат отырам, мынау бір үлгісіз, әдепсіз тамады деген қаптап кетті. Естен кірген борда қол соғайық, бірден айтса қол соғайық, бірден айтса қол соғайық. Шапалақтай деп қояды. Шапалақ соғайық, ей ағатай, қол соғатындай сөз айт, сен айтпай ақ соғайық. Қол соғатындай ән айт, сен сұрамай ақ айтайық. Әбден сол қол соғайын құлағымды жауырғылды ағатай.
Оны мен айтып отырым, айта алмайтын ел қанша әлі. Сол мен құсап құлағы жауыр болғандар. Сондықтан сол қол соғайық деген өтірікті тоқтатып, жай барақат әңгіме айтып қана, жай барақат қана сөйлеп, мына қарсы отырған адамның дауысын естіп әңгімелесетіндей жағдайда, мына 4 сағат бойы құлағыңды жеп бақырмайтындай жағдайда өткізсе жақсы болар еді. Кішкене грубыйлау айтылар, бірақ қазақтың мақалы. Бірген-бірге айтып қой, бізде қатын болғамыз, қазақтер қапқа тезек салғамыз деп. Бізде талай тойды басқарғамыз. Анау мынау емес, Алматының ішінде талай министрдің, талай академиктің, талай үлкен ғалым-ғалымдардың алдында бір өзім тамады болып, бірақ өзім бір тойды атқарып шығаратынмын. Қазір біреу тамады болады, қора-қора әртіс болады. Қора-қора шұбырылған жұлдыз керек, бірақ нәтиже түйінде жоқ. Сондықтан осы тамадылардың да құлағын алыптырға. Бұл менің сынауым, сендерге дұрыс жол көрсетуім. Сондықтан сен де тамадасың ғой. Аязбек айналайын, неге? Бұл нәтиже шығаратын болдық қой енді жалпы Түркістанға. Сен алысқа кетпейсің мен үшін. Иә. Шақырдың ғой, шақырмайға деп тұрмысам. Дұрыс қой. Сондықтан сен енді мына әніңмен баста. Кәлекей. Әннің аты. Ағайымыз айтып жатыр ғой, тәрбие тал бесіктен деп. Енді мына бүгінгі тақырыптың өзі тәрбие жайында болған соң, мен енді мына көненің көзі, атаның сөзі, өсиет термі деп жатамын. Мен енді бір қадірлі атадан тірсін деген термі орындайсыз. Қадірлі отаныңды тірісінде бірім бақ бірім байлық арасымды алдыңдау атаныңның бағаланбас алтынды гауһар жауһар күмісіңді амаңдау аялағын ақ сүт берген төрт бөліп тәтті ұйқысын түн ішінде әкеден қарғыс емес алғыс алсын жұмақтың жүрем десең кім ішінде байлап бақ атанаңдау жынды болсай бұл нақыл үлгі қыз бен ұл ішінде себебі дайын олар обастан ақ балашын отқа түсіп ұшугей себебі дайын олар обастан ақ балашын отқа түсіп ұшугей термелеп сөз айтайын саналығы бұрынғы өлмесін деп бабам мұра абайлау атаңыз налымасын қарайлау қайғалмасын қабарнай ұрпаққа ұлағаттай болғын келсе сыйлағын әкені де аманы да атаңа не жазсасаң алдыңа сол келеді деген мәтел балаға да аяллап алақанға ұлсап өтпесең жәннәттің исі бармас танауыңа ғаламның ғаламатын жиып терсең ананың таты майдау табанынай ғаламның ғаламатын жиып терсең ананың таты майдау табанынай жамағат жақсы білер жұма барға өмірде артық жан жоқ ұланаңнан анаңдау сыйла деген пайғамбарда қолынау қасиеттау құран алған тірідау төбіңізге ау көтеріп жүр шуақ боп шапағатың шығар алдан жатыр ғой күні біткен күнде кетіп құтылмас ешкім қашып сұма жалдан сан соғып қалмағайсың асылдардан басыңнан көшкен кезде мына заман орынау ой сыраған тола қоймас жеті күн жер бауырлап жылаған мен орынау ой сыраған тола қоймас жеті күн жер бауырлап жылаған мен өсет айтам жайсаң ей жамағатқа керегін әргім алар саралапта қараусыз қалдырып жүр ата-анасын
кейбіреу жеткеннен соң балағатқай. Күнәсін Құдай оның кешір ме екен, қалған соң надан деген жаманатқа. Әлпеш деп атанасын жүргендер бар, қайтейін қара шелдау қаралаптау. Солардың барлығына тәубе дейік, басыңнан бақыт дәйім қанағатқа. Ағайын атаннан нау қадірлейік, сай болып адам деген саналатқа. Ағайын атаннан нау қадірлейік, сай болып адам деген саналатқа.